Мектеп – білім айдынындағы үлкен кеме, ал мұғалім – оның ішінде сынып жетекшісі. Осы қоғамды орнында бала мен ата-анамен ынтымақтаса жұмыс жасайтын негізгі адам. Өз сыныбым туралы айтатын болсам, менің сыныбым бір-біріне адал, тату, мейірімді, ұйымшыл сынып. Ұлдары мен қыздары бір-бірінен қалыспайтын, сабақты тек беске оқитын сынып. Сынып жетекші күн болса, шуағы шәкірттер емес пе? Біздің сыныптың мұғалімдері туралы айтатын болсақ, олар сабақты өте жақсы түсіндіреді. Біздің мектеп өте өнерлі мектеп. Кез келген мейрам болса, дайын боламыз. Өзімнің сынып жетекшім Әлия апай туралы айтатын болсам, ол сабақты өте жақсы түсіндіреді. Біздің сыныпта да талантты оқушылар бар. Біреуі ән айтқанды жақсы көрсе, біреуі би билеуді жақсы көреді, ал біреуі тігін тіккенді ұнатады. Кеше ғана бірінші сыныпты аттап жатқан сияқты едік, бүгін, міне, алтыншы сыныпты да аяқтап жатырмыз. Мен өз мектебімді, достарымды, ұстаздарымды өте қатты жақсы көремін. Сендердің сыныптарында бір-біріне адал, тату, ұйымшыл, мейірімді сынып бар ма десе, мен, әрине де, өз сыныбымды айтатын едім.